Бүгінгі таңда сіз Marine Health компаниясынан тапқан табысыңызға қолма-қол ақшаға барып, 13 миллион теңгеге пәтер алып жатырсыз. Қазір осы соңғы айда тауып атқан табысым айына 3,5 миллион. Сәлем, инста достар! Бүгін сіздерді Marine Health компаниясының VIP платиновый менеджер статусының иегері Гүлизат Сұлтанғалиқызымен таныстыратын боламын. Гүлизат ханым, сіз Marine Health компаниясынан тапқан табысыңызға жақында екі бөлмелі пәтер алдыңыз. Құтты болсын қонысыңыз! Осы жетістікке қалай жеттіңіз? Рахмет. Бұл жалпы менің Marine Health компаниясындағы алғашқы жетістігім емес. 2021 жылы алғаш осы январь айынан бастап менің ең бірінші жетістіктерімнің бірі: Египет елінде компанияның атынан тегін саяхаттап келдім, iPhone Pro 13 соткасының иегері болдым. Одан бөлек, қазіргі таңда үлкен жаңағындай айлық табысқа қол жеткізіп отырмын. Жезқазған облыс болғаннан бастап осы Жезқазған қаласынан да пәтер алсам деген арманым болған. Осы 3-4 айдың көлеміндегі арман. Бұл 4,5 айдың тапқан табысымнан алған екі бөлмелі пәтерім. Құтты болсын, өте қуаныштымын. Құпия болмаса, сіздің айлық табысыңыз қанша? Құпия емес, әрине. Барлықтарыңызға да жұғысты болсын деймін. Менің қазір осы соңғы айда тауып атқан табысым айына 3,5 миллион. Тамаша, өте қуаныштымын, бізге де жұғысты болсын. Осындай табысқа шығып, осындай жетістіктерге жету үшін қалай жұмыс жасау керек? Ең бірінші компанияға келген кезде кез келген партнерға айтарым: өзіңіздің денсаулығыңызға өнім аласыз, өзіңіздің бизнес кабинетіңіз ашылады интернет жүйесінде. Сол арқылы командамен жұмыс жасай отырып, өзіңіздің нәтижеңізбен бөлісе отырып, осындай табысқа қол жеткізуіңізге болады. Өте тамаша! Мінекей, осылай Marine Health компаниясында өзіңіздің денсаулығыңызға пайдалы өнім алып, денсаулығыңызды жақсарта отырып, осындай керемет жетістіктерге жетуге болады. Команда, баршаларыңызға жұғысты болсын! Сұхбатыңызға рахмет. Рахмет сізге де. Сұлулығын ойлайсың ба бұл өмірді, ұлылығын жүрегіңмен сезінгенде, көрсетіп жалғандықтың ар жағын, көтертіп бар шындықтың салмағын, ауыр салмағын.